Қылмыскерлер мен құқық бұзушыларды ұстау кештерде және демалыс күндері шұғыл шақыртуға шығу, тәулік бойы байланыста болу қажеттілігі. Полиция қызметі моральдық және физикалық төзімділікті талап етеді. Сонымен қатар қызметкерлердің көңіл күйіне және олардың жұмысының тиімділігіне әсер ететін маңызды сәт жанұядағы тыныштық. Отбасы күні қарсаңында облыстық полиция департаментінің инспектор-психологтары полицейлер мен олардың жұбайларына арналған тренингтік сабақ өткізді. Тергеушілер, айдауылдар, ювеналды полиция инспекторлар, учаскелік полиция қызметкерлері, полиция департамент аппаратының қызметкерлері Динамо стадионында. Қалалық және облыстық полиция ведомствасынан 6 отбасы жиналды. Жан-жақты бағдарлама дайындалды. Санитарлық нормаларды сақтай отырып, инспектор-психологтар қызметтегі ең бастысы отбасындағы өз позицияларына жаңа шағарауға көмектесетін бірқатар жаттығулар өткізді. Были проведены такие упражнения, как игровая терапия. Ойын терапиясы, ертегі терапиясы сияқты жаттығулар өткізілді. Оның көмегімен біз балаларды тәрбиелеуде қандай қателіктер жіберетінімізді көрсетуге тырыстық. Тренинг өте жақсы өтті, бәріне ұнады. Бірақ біз айтқандай психологтар терапия терапевтикалық кабинеттен тыс басталады. Тәртіп сақшылары мен олардың жұбайлары өздерінің сүйікті тағамдарын, кітаптар мен фильмдерін еске алып, есімдерінің мағынасы туралы айтып, өмірден қызықты оқиғаларымен бөлісті. Психологтар келін мен ененің қарым-қатынасы, балалар мен қарым-қатынас тақырыптары бойынша көріністер ойнады. Мазмұнды тренинг соңында ұйымдастырушылар ең белсенді үш отбасыны таңдап, оларды медальдармен марапаттады. В нашей семье сохраняется качество. Біздің отбасымызда өзара түсіністік пен сыйластықты сақтаймыз. Бала тәрбиесіндегі дәстүрлер қолдаймыз. Бүгінгі іс-шара барлық отбасылар үшін жағымды әсер етті. Егер бір жерде кемшіліктер болса, біз оларды жоямыз. Қиын жағдайларда не істеу керектігін білеміз. Іс-шара отбасы күні қарсаңында бейресми жағдайда өтті. Полиция инспектор-психологтарының сабақтары, тестілер мен жаттығулары тұрақты түрде өткізіліп, басты міндет ықтимал тәуекелдерді уақытында анықтау. Ең бастысы пагондардағы адамдардың үлкен тобында достық және сындарлы атмосфераны нығайту. Гүлнар Сайлауқызы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.